Құрметті балалар, бүгінгі қарастыратын тақырыбымыз ақша несие саясатының негізгі мақсаты. Бұл екі сұрақты қарастырады. Ақша несие саясатының мәні. Екіншісі ақша несие саясатының мақсаттары мен құралдары. Мақсаты экономикалық саясаттың қалыптасуын теориялық негіздері туралы білімді қалыптастыру. Сонымен қатар ақша несие, салық бюджет сияқты экономикалық саясаттың негізгі тетіктерін тетіктерін арқылы оларды дұрыс қолданудың жолдарын көрсету керек. Негізгі түсініктер мен терминдер: акция, ақша массасы, банк, вексель, инвестициялық банк, ипотекалық банк, коммерциялық банк, құнды қағаздар, мультипликатор, несие, несиелік жүйесі, облигация, эмиссия, эмиссиялық банк. Жалпы ақша дегеніміз ол қаржы активтерінің қолма-қол ақшаның банк шоттары шоттардың немесе тағы басқа есептелінген жүйесі. Ақшаның ең белгілі сипаттамасы олардың жоғары тиімділігі. Ақшаның төрт негізгі функциялары бар. Біріншісі, есептеу бірлігі объективті түрде ақша барлық басқа тауарлардың құндылықтарының бірыңғай өлшемі рөлін атқарады. Ақшаның пайда болуымен барлық тауарлардың ақшалы білуіне ие болды. Айырбас құралы. Бартер экономикасына мәміле жасау үшін қажеттіліктері бірдей болу керек. Мысалы, алма сататын адам оларды алмұртқа ауыстыра алады, егер де алмаға мұқтаж адамды кездестірсе. Үшінші, құнды сақтау арқылы. Адамдар өз байлықтарын әртүрлі активтер түрінде сақтайды. Ақша осындай активтердің бірі болып саналады. Төртіншісі, төлем құралы. Міндеттемелер мен қарыздар шамасы ақшалай түрде белгіленуі мүмкін. Сондықтан ақша төлем құралы болып келеді. Ақша массасы ол экономикада тауарлар мен қызметтердің айналымын қамтамасыз ететін қолма-қол ақша мен аударма арқылы жасалатын сатып алу және төлем құралдарының жиынтығы болып саналады. Қаржы бұл нарықтық қатынастардың құрамды бөлігі және мемлекеттік саясатты жүзеге асырудың құралы. Нарықтық қатынастар жағдайында қаржы негізінде төрт қызмет атқарады: бөлу, реттеу, ынталандыру қызметі, бақылау қызметі. Несие бұл пайыз төлеу және қайтару шартында уақытша пайдалану қарызға беретін суды капитал қозғалысы. Несие экономикалық теория категория ретінде мына қызметтерді атқарады: қайта бөлу кез келген елдің ұлттың экономикалық толық жұмыс жасауына үлес қосады. Екіншісі, айналыс шығындарын үнемдеу. Үшіншісі, айналыстағы нақты ақшалардың орнын уақытша алмастыру. Төртінші, капиталдың шоғырлауын желдетету. Бесінші, ғылыми техникалық прогресті жеделдету. Несиенің түрлері ол үшке бөлінеді. Несиелік объектісі бойынша ол өзара коммерциялық және банктік болады. Екінші, әрекет ету мерзімі бойынша қысқа мерзімі, орта мерзімі, ұзақ мерзімі. Несие сипаты бойынша тұтыну, ипотекалық, мемлекеттік, халықаралық. Ақша несие саясаты бұл айналыстағы ақша жиынының несие көлемін реттеу мақсатында мемлекеттің ақша несие саясатын қолданып өз байланыста шаралар жиынтығы. Ақша несие саясатының мәні. Ол ақша несие саясатының салық, инвестиция, құрылымдық және тағы басқа сияқты кез келген дамуының қоғамның экономикалық саясатының бір бөлігі болып саналады. Ақша несие саясаты бұл айналыстағы ақша массасын, несие көлемін, сыйақы, мүдделендіру, мөлшерлемесін өзгертуге, жалпы банк жүйесін қызметін реттеуге бағытталған шара. Ақша несие саясатының мақсаты ол экономиканың өсуі, толық жұмыс басталған, бағаны тұрақтандыру, төлем балансын тұрақтандыру. Ақша несие саясатының құралдары: несие берудің лимиті пайыз мөлшерлемесін тікелей реттеу, ол бірінші болып саналады. Екіншісі, міндетті резервтер нормасын өзгеруі. Үшінші, есептеу мөлшерлемесін өзгерісі. Төртіншісі, ашық нарықтағы операция. Банк жүйесі бұл банк операцияларының бірыңғай ұлттық немесе халықаралық жүйесінің
біріктірілген банкілердің жиынтығы, яғни бір-біріне және сыртқы ортамен тығыз байланысты банкілердің жиынтығы. Банк жүйесі екіге бөлінеді. Ол ұлттық банк, орталық банк және екінші деңгейдегі банктер. Ол 34 банк ішіне кіреді. Осымен тақырыбымыз бітті. Тыңдағандарыңызға рахмет.